маңғыстаулық педагог қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы атанды президент жарлығымен Ақшықыр мектеп лицейінің мұғалімі әлия қадырова осындай мемлекеттік наградаға е болды еліміздің білім саласының өркендеуіне сүбелі үлес қосқан ұстазға арнайы марапатты аймақ басшысы тапыстады әлия қадырованың білім беру саласында қызмет еткеніне 40 жылға жуықтады шебер педагог еңбек жолын тұршауындағы мектепте бастауыш сынып мұғалімі болып бастаған кейінгі 9 жылдан бері ақшұқыр мектеп лицейінде тарих және құқықтану пәні бойынша сабақ беріп келеді білікті ұстаз тәрбиелеген оқушылар білім бәйгелерінде оқ бойы озық шығып жүр соның ішінде он бала республикалық пәндік олимпиададан алтын және күміс медаль иеленді бұдан бөлек әке аманаты тарихтан тағылым атты авторлық кітаптары жарық көрді төгілген маңдай терінің арқасында қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы атағын алды оқушыларымды ғылыми жобаларға дайындап және республикалық пәндік олимпиадаларға дайындап келемін жыл сайын толассыз соның нәтижесінде осындай еңбектеріменен марапатталып еңбек... мемлекетіміз сол енді еліп еңбегімді елеп жатыр осы бүгін мінекей мемлекетіміздің президенті қасым жомарт тоқаевтың жарлығыменен қазақстанға еңбегі сіңген ұстаз деген құрметті атаалы қатты қуанып отырмын мынау ұстаз деген мәртебелі мамандық жас ұрпақты тәрбиелеуде өлшеусіз еңбек ете беремін Алия қадырова ұжымында абыройлы шәкірттерінің алдында қарапайым шығармашыл педагог оқушылардың бойына адамгершілік қасиетті сіңіруде олардың қабілетін шыңдауда үздіксіз денеді. ол жұмыс істейтін білім ордасының қызметкерлері мен басшылығы да әріптесін мақтан тұтады Әлия Айчан қызменен осы мектеп башылғалы 2014- жылдан бері қарай әріптеспіз ә, ә, әлияның ерекшелігі әрбір алдындағы шәкіртінің жүрегіне сол шәкірттерінің ішіндегі дарындарды даралап сол дарындардың жұлдызын жағып республикалық пәндік олимпиада республикалық халықаралық деңгейдегі ғылыми жобалардың жеңімпаздарын шығарып отырған шебер педагог біздің мектебіміз бойынша төрт үздік ұстаз бар республикалық деңгейдегі соның біреуі осы кадирова әлия айтжанқызы біз әлиямен қай уақытта мақтанамыз да әлия қадырова сияқты тағы жеті облыстың мұғалімі қазақстанның еңбек сіңірген ұстаз атанды құрметті атақ берілген ұстаздарға педагог мәртебесі туралы заңға сәйкес бір жылғы сияқы төленеді Айты кетейік тәжірибелі оқытушы еңбек ететін ақшұқыр мектеп лицейі төрт мәрте үздік ауыл мектебі ретінде тараланды.